Бұл әйел бекерден бекер айғайлап жатқан жоқ. Ол жұмбақ, әппақ бөлмеде оянды және оған не болғанын түсіне алар емес. Мұнда тек матрац бар, ал қабырғалар жындаханадағы секілді жұп-жұмсақ. Әйел есікті қағып, оны бостандыққа шығаруларын талап етеді. Алайда оған ешкім жауап қайтармайды. Ол жүйкеленіп, басқа шыға берісті табуға тырысады, және осы сәтте есіктің арғы жағынан әлдебір қорқынышты дыбыс естіледі. Шамасы сыртта бір құбыжық жүрген секілді, және ол өте агрессивті. Бөлме жыпылықтап, ал сутадан қосылғанда есік ашылады. Әйел қараңғы дәлізге шығады, бірақ әлгі қорқынышты дыбыстарды естіп, басқа бөлмелерге апаратын тағы бірнеше есіктерді байқайды. Олардың бірінде біреу отыр, және ол ызалана айғайлап, оны бұл жерден босатуын талап етуде. Кішкене ойланғасын әйел есікті ашады. Ол сұр майка мен шорти киген ер адамды көреді. Ол да мұнда қалай тап болғанын білмейді, және ол да әлгі қорқынышты дыбыстарды естіген. Ал тағы ол екеуі де өздерінің аттарын білмейді. Оның үстіне олардың есінде мүлде ештеңе жоқ. Жарық қайтадан жыпылықтайды. Біз мына оғаш жердегі тағы екі тұтқынды көреміз. Бұл көзілдіріктегі шошынған жігіт және шашы қысқа қыз. Олар ұзын дәліздің басқа шетінде, ал дәліздің өзі темір тормен бөлінген және онда құлып ілулі тұр. Бірінші жұп кейіпкерлер басқасымен кездеседі. Бұл екеуі де сұр майка киген, және олар да ештеңе білмейді. Адамдар түрмеге немесе жындыханаға тап болдық деп ойлайды. Көзілдіріктегі жігіт пен оның серігі кішкентай кітапханаға ұқсайтын бөлмені тауып алады. Тақтада жан, тән және ақыл, сондай-ақ жарық, киім және есте сақтау деп жазылған. Тағы да сол қорқынышты дыбыс естіледі. Олар жертөлеге апаратын сайды тауып алады. Бұл жер қараңғы әрі қорқынышты көрінеді, бірақ көзілдіріктегі жігіттің оны қарағысы келіп тұр. Бірінші жұп кейіпкерлерге ораламыз. Олар да бір түрлі бөлмені тауып алады. Онда үлкен, қара жәшік тұр. Әйел мұның сенсорлық айыру камерасы екенін айтады. Олар да осы қорқынышты дыбысты естиді. Көзілдіріктегі жігіт жертөлеге түседі. Таң қаларлықтай төменде шамдар жанып тұр. Онда бассейн орналасқан, ал суда бір жалаңаш қыз алаңсыз жүзіп жүр. Ол оны бақылап тұрғандарын байқайды және біздің кейіпкерлерімізді оған қосылуға шақырады. Қыз да ештеңенің есінде жоқ екенін және мұнда қалай тап болғанын білмейтінін мойындайды. Көзілдіріктегі жігіт оған ғашық көздерімен қарап тұр. Бірінші жұпқа оралайық. Олар зертханаға ұқсас бөлмені тауып алады. Онда бәрі төңкерілген және құрал жабдықтардың бір бөлігі еденде шашылып жатыр. Хирургиялық орындықта басында бір түрлі құрылғысы бар қарт адам жатыр. Ол әлі тірі, алайда оның миы енді жұмыс жасамайды. Мұнда бір-екі аурухана халаты бар. Біздің кейіпкерлер жылыну үшін оны киіп алады да зертхананы тінтиді. Осы сәтте ер адамға басқа ер адам шабуылдайды. Ол қара өңді, күшті және өте зұлым. Ал тағы оның шоқпары бар. Жойқын төбелес кезінде қара нәсілді ер адам әйелді кепілге алады. Халаттарына қарап, ол оларды адамдарға тәжірибе жасап жатқан дәрігерлер деп ойлап қалған. Әйел оның қателесіп тұрғанын түсіндіреді, және олар да ол сияқты тұтқындар. Сонда қара торы ер адам оны босатады, және дәліздің соңында қосалқы шыға берістің бар екенін хабарлайды. Мәселенің бәрі бұл есік электрлік құлыппен жабылған. Кенет зертханадан қандай да бір қараңғы көлеңкелер пайда болады. Тағы да қорқынышты дыбыстар естіледі. Қабырғадағы үлкен көлеңке қара нәсілді ер адамға шабуыл жасайды. Ол қашып кетуге тырысуда, бірақ құбыжық оны жібермейді. Өзінің алғашқы олжасына ие бола отырып, динамикалық көлеңке басқа кейіпкерлердің соңынан қудалайды. Ер адам мен әйел темір торға жетеді және тоқпақтың көмегімен ондағы құлыпты бұзады. Олар ақ бөлмелердің біріне жасырынады және қорқынышты көлеңке өтіп кетеді. Әйел серігінің қолындағы жараны таңады. Ғимараттағы жарық тағы да жыпылықтайды. Бірінші жұп әлгі жертөлені тауып алады да төменге түседі. Ол жерден олар үлкен бассейнді көреді, ал тағы әлдекімнің дымқыл аяқтарының іздерін. Олар қызыл есігі бар бөлмеге апарады. Бұл киім ауыстыратын бөлме. Орындықта дымқыл сүлгі жатыр. Кенет шкафтан көзілдіріктегі жігіт және оның екі жолдасы атып шығады. Адамдар бір-бірімен өздерінің бастан кешкендерімен бөлісуде. Қабырғадан шығып кетуі мүмкін көлеңкеден барлығы қатты қорқады. Бассейнде шомылған қыз қалғандарына оның соңынан ерулерін ұсынады. Ол оларды қараңғы дәлізбен алып өтіп, тағы да бір жабық бөлмені көрсетеді. Онда нағыз түрме камерасы бар кезекті жертөле бар. Оның қабырғасына тағы да бір қара нәсілді ер адам байланған. Біздің кейіпкерлер тұтқынды босатады. Ол бірден бұрышқа барып сиып алады. Содан кейін қысқа шашты қызға бас салады, дегенмен көп ұзамай оны босатады. Адамдар тағы да бір камераға апаратын есікті байқайды. Ол жерде де тірі біреу бар. Бұл қыз, ол шынжырланған, ал оның бетіне бетперде тағылған. Ол айтарлықтай жас, шашы ақшыл, сонымен қатар ол өлгенше қорқып қалған.
Біздің кейіпкерлердің бірі оны босатады. Қабырғадан тағы да қараңғы көлеңкелер пайда болады. Бұл жерден шұғыл түрде кету қажет. Көлеңке екі ер адамға шабуылдайды, бірақ олар жалтарып үлгереді. Сонда көлеңке қыздарға шабуылдайды. Тұтқын мен бірінші әйелдің бөлмесінің есігі тағы да жабық болып шығады. Ер адамдардың бірі оны ашады, және олардың тек біреуі ғана аман қалғанын көреді. Ашық шашты қыз динамикалық көлеңкемен кездесуден аман қалған жоқ. Біздің кейіпкерлеріміз жиналады да әрі қарай не істеу керектігін таластырады. Қара нәсілді ер адам бассейннен шыққан сары шаштының олардан бірдеңені жасырып тұрғанына сенімді. Қыздардың бірі тағы да бір есікті байқайды және оны ашады. Онда бірнеше жасыл шкаф тұр. Оларда біздің кейіпкерлерімізге тиесілі медициналық карталар ілулі тұр. Енді олар өздерінің аттарын біледі. Көзілдіріктегі жігіттің есімі Чарли және ол бағдарламашы. Бірінші әйелдің есімі Кейт және ол дәрігер. Қысқа шашты қыз Стейси, ол заңгер. Бірінші ер адамның есімі Джек, ол адвокат. Ал қара нәсілді кейіпкер, бұл Стив және оның түрмеде отыруы тиіс. Ал бассейннен шыққан қыз фотомодель және оның есімі Эмбер. Шкафтарда біздің кейіпкерлеріміздің жеке заттары жатыр. Олар ақыры киімдерін ауыстырады. Марқұм қызды Мелиса деп атаған және ол медбике болып жұмыс жасаған. Ал қайтыс болған қара нәсілді ер адам күзет бастығы болған. Оның шкафшасында тіпті тапанша жатыр. Оны Стив тартып алады. Бұл жердің түрме ме, әлде жындыхана ма екені әлі де белгісіз. Тек бірақ нәрсе айдан анық, олар 8 еді, бірақ тек 6-ы ғана қалды. Тағы да қорқынышты дыбыстары естіледі. Динамикалық көлеңке тағы да бір жақын жерде жүр. Адамдар фонарикті алады да шұғыл түрде бұл бөлмеден кетіп қалады. Олар бір жерден телефонның шырылдап жатқанын естиді. Шамасы ол жабық есіктің арғы жағында секілді. Эмбер өзі оянған бөлмені көрсетеді. Ол басқа тұтқындардың бөлмесімен салыстырғанда әлдеқайда жақсы. Ал тағы бұл жерде екі жақты айна бар. Телефон қайта шырылдайды. Ол осы айнаның арғы жағында. Стив оған оқ атады, ал сосын орындықпен сындырады. Кейт телефонға жүгіреді, дегенмен енді ешкім жауап қайтармайды. Қабырғалар көптеген қызыл дақтарға боялған. Чарли компьютерге отырады, және олардың психиатрияны зерттеу институтында екенін біледі. Әлдебір дәрігер меңгер адамның жадын толығымен өшіріп тастай алатын құрылғыны жасап шығарған. Эмбер оның бірінші пациенті болыпты. Оның жүйке ауруы мен нимфоманияға бейімділігі болған. Осы әдіспен олар Стивті зорлық-зомбылыққа деген құмарлықтан арылтуға тырысқан, ал Джекті діни жанкүйерліктен айырған. Басқа пациенттердің жазбасы жоқ. Стивте кезекті ашу ұшқыны басталады. Дәрігер меңгердің емдеу тәсілі оған көмектеспеген секілді. Бұл жерден тек бір ғана шығатын жол бар, бірақ есікте электронды құлып орналасқан. Алайда барлық электр көзін талқандаса, есік ашылады. Бұл үшін оларға тағы да бір компьютер керек. Ол зертханада, онда оларға динамикалық көлеңке алғаш рет тап берген. Чарли мен Эмберден басқаларының барлығы екінші компьютерді қосуға барады. Бұл үшін олардың жертөле бассейн арқылы өтулері керек. Олар зертханаға жететте, қабырғалардан көптеген қызылдақтарды көреді. Бір таңқаларлығы, бас күзетшінің денесі еш жерде жоқ. Есесіне хирургиялық үстелдегі бейшара әлі де басындағы түсініксіз құрылғылармен жатыр. Кейт бұл шалдың 9-шы пациент болғанын түсінеді, бірақ құрылғыдан жадты тек 8 мәрте өшіргендері көрініп тұр, ал демек, олардың бірі өтірікші. Қыз шалдың қолынан білезікті байқайды, оны Джек деп атаған екен, тура біздің кейіпкерлеріміздің бірін секілді. Кейт псевдо Джектен түсініктеме талап етеді. Ер адам шын мәнінде өзінің дәрігер меңгер екенін мойындайды. Адамдардың жадын тура ол тазалаған, бірақ бір нәрсе ойдағыдай болмады. Ол шал Джектің жадын өшіре алмады, бірақ сонымен қатар ол әлдебір жын құбыжықты босатып жіберген. Оның үстіне меңгер мен Кейт бірге жұмыс жасапты және ерлі зайыптылар болған. Тозақтық көлеңкенің сыртқа шығып кетпеу үшін ғимаратта елдің өзі жауып қойған. Меңгер екінші компьютерді қосады. Чарли электр көзін сөндіру үшін жүйеге кіріп жатқанда, ғалым Кейтке медбике Мелиса оның тәжірибесі жайында біліп қойғанын баяндайды және бұл туралы заңгер Стейсиге жеткізген. Сосын бұл жайында бағдарламашы Чарли мен бас күзетші Дэйв білген. Сондықтан меңгер олардың барлығының жадын тазалап тастаған. Сонымен бірге Кейттің де жадын тазалаған, өйткені оның тәжірибесіне ол да қарсы болған. Меңгер көлеңкенің әдетте жалаңаш адамдарға тиіспейтінін айтады және шешіне бастайды. Зертханаға Стив пен Стейси кіріп келеді және меңгер бірден оларға шабуыл жасайды. Стейси қашып құтыла алады, ал Стивтің болса жолы онша болмайды. Кейт өзінің ессіз күйеуін сұлайтып салады. Чарли мен Эмбер электр көзін сөндіреді және қолдарындағы фонарикпен шыға беріске жүгіреді. Онда Стейси мен Кейт те асығуда,
алайда қыздарды Мингер тауып алады да оларды камералардың біріне қамап тастайды. Чарли мен Эмбер бассейннен өтеді. Олар қабырғалардан қараңғы көлеңкені көреді де суға секіреді. Алайда көлеңке олардың соңдарынан сүңгиді де Эмберді ұстап алады. Стейси мен Кейт Мингердің оларды айыру камерасы бар бөлмеге қамап қойғанын көріп, көлеңкенің оларға жақындап келе жатқанын естиді. Кейт аман қалу мүмкіндігін көбейту үшін шешінуді ұсынады. Стейси айыру камерасына секіреді, алайда көлеңке оған бәрібір де жетеді. Кейт камераны ашады да Стейсидің орнында тек қызылдақтар қалғанын көреді. Мингер бостандыққа апаратын бірінші есікті ашады, бірақ ол жерден оны ашулы Стив қарсы алады. Ол есінен алжасқан дәрігерді жаралайды, бірақ Мингер оған бірнеше оқты жібереді де әрі қарай жүреді. Дегенмен ол алысқа бармайды, өйткені көп ұзамай оны динамикалық көлеңке қуып жетеді. Чарли Кейтті құтқарады. Ол оған Джектің шын мәнінде дәрігер Мингер екенін баяндайды, және олар аман қалған жалғыз адамдар. Олар шыға беріске қарай жүгіреді, бірақ онда оларды тозақтың көлеңкесі күтіп тұр. Біздің кейіпкерлер оны фонарикпен қорқытады да шығатын есікке жүгіреді. Чарли мен Кейт бостандыққа шығады. Өкінішке орай көлеңке оларды тіпті орманда да қудалайды. Ол бір қадамға да артқа қалар емес. Біздің кейіпкерлер бөренеге сүрінеді де жерге құлайды. Көлеңке өзінің тырнақтарын шығарады. Осы сәтте күн шығады, таң атты. Көлеңке жарықтан қорқады, сондықтан бірден әрі қарай ұшып кетеді. Ол тығылып үлгермейді және күн сәулелері оны жойып жібереді. Кейт өзіне келеді де қатты айғайлайды. Қасында Чарли отыр. Енді екеуі де тағы да бір өмірді сүре алады. Егер жолдан қосылған көрермен болсаңыз, арнаға жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. 100 мыңға жетуге аз қалды, тезірек жеткізіп тасайық. Сондай-ақ қазақша контентті қолдап, лайк баса кетіңіз. Соңына дейін көргеніңіз үшін рахмет және келесіде кездескенше.